Ақтауда резиденция орналасқан жер телімі мемлекетке қайтарылды. Өкілетті орган мәліметінше Самал 2 шағын ауданындағы жердің аумағы 225 гектардан асады. Учаскенің нысаналы мақсаты демалыс ғимараттарын салу деп көрсетілген. Бастапқыда мұнай компаниясына беріліп, кейін жеке компанияға сатылды. Осы кезде Ақтау қаласы әкімдігінің заң бұзушылыққа жол бергені анықталып отыр. Нақтырақ айтсақ, жер орны комиссия қорытындысыз және жобасы жасақталмаған күйде серіктестікке өтіп кеткен. Жер кодексінде жалпы тәртіп бар, жер учаскелерін қалай беру керек. Арыз кеп түскеннен кейін оны арнайы құрылған жер комиссиясы, сонда хаттамамен толтырып, комиссияда қаралу керек. Сол комиссия оң шешім берсе, одан кейін ары қарай жерге орналасу жобасы дайындалады. Әкімнің қаулысына қабылдануына негіз болған екі құжат, сіз қабылданған. Жер комиссиясы отырысы болмаған. Департаментпен осы биыл эконом сотқа талап арыз берілді. Облыстық соттың қаулысы жария болған күннен бастап күшінен. Серіктестік оның ішінде әкімдікке талап қоюы мүмкін сот арқылы. Құқылы.